Барықтарыңызға сәлем. Бүгінгі Love Анкета бағдарламасында сіздермен бірге мен Аружан. Қош келдің, Аружан. Сені көргеніме өте қуаныштымын. Қош көрдік. Бағдарламаны бастамас бұрын ережелермен таныстырып өтейін. Бірінші ереже – тек шындықты жазу. Екінші – анкетаның парақтарын жыртпау. Үшінші – дәптерді кірлетпеу. Төртінші – басқа бір өткін оқымау. Дайынсың ғой? Иә, дайын. Ендеше алдыңғы қонақ саған сұрақ қойып кеткен болатын. Өз тарапынан бір сұрақ. Ең соңында сұрақ деп тұр, сол сұрақты оқып жауап беріп кетсең. Қазақ хандығын 40 жыл басқарған хан дейді. Мен ойымша Жәнібек хан. Солай болу керек. Мен де бірақ нақты білмеймін. Бірақ ең бірінші алғашқы хандар Керей мен Жәнібек қой. Соның ішіндегі ең ұзақ басқарған Жәнібек қой дейді. 40 жылдай ма? Иә, мен де ойымша. Бірақ мен де точно нақты айта алмаймын. Точно ұмытып тұрмын екен. Бірақ тарихтың негізі ОБТ-дан жақсы бала алдым. Просто ұмытып қалады екенсің уақыт өте. Ендеше, сол қонақ саған және блокноттың ішінде тілек қалдырған болатын. Сол тілекті оқып кетсең. Блокноттың ішінде. Ойымда. Так. Сәлем, қалайсың? Бақытты бол. Арманда әрдайым көңілді жүр. Сенімен Дәулет. Дәулет та? Дәулет па? Короче. Ой, сәлем, қалайсың? Рахмет, менде барлығы жақсы. Айтқаныңыз келсін. Все, басқа не деймін? Тілек қабыл болсын деген. Иә, тілек қабыл болсын. Енді сұрақтардан бастаймыз. Бірінші сұрақ – аты жөнің. Так, бірінші аты жөнім Мамбетәлі Аружан. Бен. Екінші сұрақ. Туған күнің мен жылың? Так, мен 31 қазанда туылғанмын. 2004 жыл. Это, кстати, Хэллоуин. 31 қазан. Үшінші сұрақ. Жұлдызың аман? Скорпион. Төртінші сұрақ. Хоббиің? Так, менің хоббиім билеу, сурет салу. И все, вроде. Тикток ол жұмыстарын сияқты, я больше. Я. Бесінші сұрақ. Сүйікті тағамын қандай? Так, мен сүйікті тағамым манты. Және де армянский деген тамақ бар. Оны көбінесе индийский тамақ дейді екен, кейбірі жалқау манты деп атайды екен. Арғалай атайды, бірақ біз армянский деп атаймыз оны. Жаппасай ғой, е? Кейбірі, е, жаппасай дейді. Алтыншы сұрақ, қандай түс ұнайды? Так, маған қандай түс ұнайды? Маған көмесе нюдовый түстер ұнайды, қатты яркий емес. Все, бүкіл нюд түстер ұнайды. Жетінші сұрақ, жақсы көретін фильмің? Мәне фильмдер көп қарамайды екемін. Мен фильм, кітап дегендерді көп оқып қарай бермеймін, бірақ бұрын соңды «Бегущий в лабиринте» меді. Сонда бір фильм көргем. Сон жасып кетейін. Тоже күшті фильм, кстати. Сегізінші сұрақ. Сүйікті әншің кім? Қазақ эстрадасынан ба? Әлемдік қазақ эстрадасынан жалпы. Так. Әлемдік таңдайтын болсақ, Билли Айлиш ұнайды маған. Тоғыз. Тоғызыншы сұрақ, жақсы көретін кітабым. Катрин в замке смерти. Авторын білмейді екен, өткен бұрын оқығам. Баған айтып кеткенде мен кітаптарды көп оқи бермеймін. Смерти. Так, оныншы сұрақ. Оныншы сұрақ, достарым көп пе? Құдайға шүкір, достарым көп. Бірақ оның арасынан жақын деген санаулы ғана. Көп деп жазып кетейін. 11-ші сұрақ, жігітің бар ма? Жігітім жоқ. Болмағанда. Әлі болған жоқ, е? Иә. 12-ші сұрақ, жігітің болса, аты кім болатын? Оғанда сызықша қойып кетсең болады, жоқ деп. 13-ші сұрақ, алғашқы махаббатың кім?
Алғашқы махаббатым садик кезінде болған. Рамазан деген. Қазір. Бізде прям любовная история болған. Садиктің прям популярная парасы болатынбыз екеуміз. Ой, прям айтсаң, айта бересің ол жайлы. 14-ші сұрақ. Алғаш рет қашан сүйістің? Менде отношения болған жоқ, яғни сүйіспедім де. Минус. 15-ші сұрақ. Махаббат үшін қандай қадамға барар едің, немесе бардың? Ешқандай қадамға барған жоқпын. Бірақ егер былай ойлап қарасам, бүкіліне барушы едім деп ойлайым. Себебі мен өзім махаббатқа, достыққа адал жанмын. Вот. Так что бүкіліне барам деп ойлайым. Дайынсың, иә? Иә. Ұлдардың құлағына алтын сырға. Келесі сұрақ, 16-ші сұрақ. Қиялыңдағы жігіттің бейнесі қандай? Бейнелеп берсең жалпы, мінезінен, сырт келбетінен өзіңе қандай жігіттерін айт? Арманда отырсаң негізі айта бересің, бірақ прям фишкаларын айтсам, бой ұзын болса, себебі мен өзімде бойым ұзын. Және де ең бастысы қызды сыйлай білсе, және бауырмашыл жігіттерін айт. Кішкентай балаларды жақсы көретіндер, андай балажан дейді ғой, сондай жігіттер қатты ұнайды өзіме. Все. Жазып кетсең, бәрін жазайын ба? Иә. Біздің бағдарлама жалпы сол. Сені, мысалы, көрермендерің жақыннан тану ғой. Сондай қиялындағы жігітіңді білу деген сияқты. 17-ші сұрақ. Ең жақын досың кім есімі? Мектеп кездегі бір подругам бар, Альбина деген. Сол ғана. Все. Мен негізі сенуім қиын басқа адамдарға, сол үшін бұрыннан оқып келе жатқан соң сол адам ғана, сол қыз ғана. Альбина, иә? 18-ші сұрақ. Сүйікті цитатың, немесе жиі қолданатын сөздерің саған мотивация беретін? Мен бұрыннан қолданып келе жатқан бір сөз. Сейчас или никогда. Жазып қояйын. Сейчас или никогда. Келесі 19. Сүйікті кумирің кім? Так, сүйікті кумирім. Яғни кімнен тәлім аламын, иә? Анамнан тәлім аламын десем болады. Яғни оның жақсы жақтарын өзіме алғым келеді әрине. Бірақ анама жету қайдан әлі оған идеально ғой прям менің анам. Бірақ енді өзімнің кумирім ретінде анамды санаймын, так что анамды жазып қояйын. Ал егер өнер жолынан қарайтын болсақ, онда если әлем бойынша алатын болсақ, өнер жолынан сол Билли Айлиш. Жас кетем ғой? Иә. Все. 20-ші сұрақ. Өзіңе ұнайтын немесе ұнамайтын қасиеттерің бар ма? Так. Өзіме ұнайтын, ұнамайтын. Негізі мен өзімнің қасиетімді біле бермейді екем, ол типа өз өзіңе білінбейді ғой, басқа адамдары сезбесе. И то әр адамға әрқалаймын деген сияқты. Бірақ өзімнің ұнамайтын қасиетім, адамға сенуім өте қиын, жаңа айтып кеткеніндей. Вот соны айтсам болады. Ал ұнайтын қасиетімді айта алмаймын, себебі бағана әр адамға әртүрлімін деген сияқты. Так что ұнамайтын қасиетімді ғана жазып кетейін. Сенуім өте қиын. Өте қиын. Жақсы. 21 ол сұрақ емес. Өзің анда алдыңда тұрған наклейканың біреуін таңдап алып, соны жабыстырып кетсең болады. Хочу дегенді жабыстырайын. АСМР. Все. 22. Естелікке сурет сал. Сурет. Негізі мен суретті жақсы салам. Бірақ қиялдап сала алмайды екен бір нәрсеге қарап отырмасам. Ну ладно, өзім бір... Қазір миыңа не келіп тұр, қандай фантазия келіп тұр, соны салып кетсең болады. Андай не болады ғой, құм сағат дейді ғой, почему-то сол келді ойыма, соны салып кетейін. Не знаю почему, сол келді ойыма енді. Қазір енді уақыт деген тапшы ғой шынымен де. Иә. Мен өзімнің цитатамда осыған байланысты, сейчас или никогда. Иә. Уақытында жасап қалмасаң болды ғой. Иә. Уақыт өтеді, кетеді. Ұқсадым, ұқсамадым, короче. Көрсетсең ба? Көрсетсең, иә. Көрсетуге ұялып тұрмын ғой. Ұқсады? Әдемі?
Ага, дайын. Одан кейін 23-ші сұрақ бізде. Ол келесі қонаққа өзің тарапыңнан бір сұрақ қойып кетесің. Жаңағыдай білім жағынан болсын, логикалық сұрақ болсын, өзің ел жалпы жай өміріне қатысты сұрақта болса болады. Так, озвучивайте тем ба сұрағымды. Айтсаң да болады, айтпасаң да болады. Қалай ыңғайлы өзің? Да, айтпай қояйын. Бірақ келесі қонақ кім келетінін білмейміз. Да, бола берсін. Дайын. Және де сол қонаққа бір тілек қалдырып кетсем блокноттың ішіне. Жаңа өзің оқыған тілектен кейін. Так. Так. Саған әлемдегі бар жақсылықты тілеймін. Бар жақсылықты тілеймін. Тілеймін. Арманыңды мақсатыңа айналдыр. Айналдыр. Ешқашан ауырма. Қазір денсаулық маңыздырақ қой. Иә. Әсіресе осындай заманда ешқашан ауырма. Ай, қол. Анкетаға да қолымды қойып кетсең. Дайын. Осымен де біздің бағдарлама аяғына келіп жетті. Келіп барынша шынайы жауап бергеніне көптен көп алғысымызды білдіреміз. Өзімнің көрермендеріңе бір-екі ауыз жылы лебізің болса, мархабат. Сіздерге де рахмет осындай передачаға шақырғандарыңызға. Және де өзімнің көрермендеріме айтатын болсам, сіздерді өте қатты жақсы көремін, бұны айтып мен шаршамайым десем де болады. Ешқашан ауырмаңыздар. Бағана айтып кеткендей, әсіресе осындай заманда өздеріңізді қарап жүріңіздер, сақтанып жүріңіздер. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. Пока!